Мектеп бітіргеніне 20 жыл болған түлектер бер жақындаңыздар не кейін деп жатсыздар. Ең алдымен мектепте өтетін ұстаздармен кездесуде анау бір болбыраған миллион двойкалар киіп бармаңыздар, жарай ма? Неге? Өйткені мектептің жалпы атмосферасы өзі классикалық болып келеді. Сондықтан да ол жаққа барған кезде костюм шалбар, мүмкін жакет юбкалар, жалпы классикалық сипатта киім кисеңіздер өте ұтымды көрінеді. Одан кейін пикникке баратындарыңызды білемін. Бірақ тәулігіне 24 сағат спортпен айналысатын адам ұқсап таза спортивка киіп алмаңыздаршы. Оның орнына пикникке киінудің әртүрлі стильдің образдарын қолға болады деп ойлаймын. Енді сіздердің мерекелік кешке баратындарыңызды білемін, бірақ сіз тұрған жердің әдебіне, мәнеріне сай мерекелік жақсы көйлектер киіп барыңыздар. Ол жаққа да лен двойка кимейсіздер. Лен двойканы қайда киеміз дейсіздер ғой. Яғни сіздер сыныптастар өзара үй аралап, күндіз кездесетін болсаңыздар, шай ішетін болсаңыздар, мүмкін кешкі серуендер болса, сол кезде киюге болады. Жалпы мына 20 жылдық пеш. Бізде шығыста, мен Зайсан қаласынанмын, бір апталық той болады. Сіздер жақта қалай тойланады, айта отырыңыздар?